Дин, неге шақырдың мені? Тауық еті дәмді екен. Айта бер, Дин. Смерть, өтініш сенен. Неге шақырғанын айтам, жұмыс тауып берші маған, жұмыс тауып бер. Сосын мына қолымдағы ауруымнан жазылдыршы. Өтініш, укол саласың ба, басқа қыласың ба? Өтініш, смерть, соңғы үмітім сенсің. Бауырым, өтініш. Сен ғой, бауырым. Жұқтырып алма маған ауруды тағы. Мен ауырып жүрмейін. Неге шақырдың? Айта бер, Дин, айта бер. Согын іше берейін, ә? Өтініш, жұмыс тауып бер. Қандай жұмыс, Дин? Қандай жұмыс, айта бер. Костюм шалбар киетін жұмыс тауып берші маған, өтініш. Офис. Жоқ. Неге, неге? Мен істей аламын. Жоқ, алмаймын ондайға бәрібір. Машиналардың салонын жуушы бол. 5000 теңге аласың күнде. 5000. Ішесің, жейсің өзің. Тамағы тегін. Мен онда жұмысқа арналмағам, смерть. Өтініш, жөнді жұмыс. Винчестерлер мазаладыңдар мені. Мен арман орындайтын балық емеспін. Мен смертпін, бауырлар. Қой ондайыңды.